Қазақстан темір жолы компаниясының қарызы 3 триллион теңгеге жеткеннің күні кешегі 3 триллион теңгеге жеткеннің кешегі жаңалықтарымызда айтып өткен едік. Мемлекеттен алған миллиардтардың қайда кеткені белгісіз. Инфрақұрылым әбден ескірген, ол барлығына белгілі. Темір жол желілері, локомотивтер мен вагондардың тоз-тоз шығып әлі тұр. Пойыздар кестеден үнемі кешігіп келеді. Себебі барлық табысы жоғары қызметтерді жекеменшік компанияларға беріп қойған, ал өздері қайтадан мемлекетке алақан жайып отыр. Компанияны құрдымнан құтқарудың жалғыз жолы тарифті көтеру дейді Қазақстан темір жолы төрағасының міндетін атқарушы Қанат Алмағанбетов. Қанат Есмұханұлы, жалпы ұлттық компанияның осындай жағдайға жетуі, осылай тарифті үнемі көтерумен айналысу дұрыс деп ойлайсыз ба? Салыстырмалы түрде ТМД мемлекеттерін, Өзбекстанды алайықшы. Өзбекстанда бізге қарағанда олар тепловоз практически сатып алмады осы 30 жылдың ішінде. Электровоз где-то бір 40% ғана сатып алды, біз 60% сатып алдық. Жүк жолаушылар тасымал вагондарды олар 200-дей сатып алды, қалғандар бұрынғы вагондар. А жүк тасығын вагон практически 1000-дай қалды. Біз 30000-дай сатып алдық. Вот былай қарағанда, оларға қарағанда біз біраз жаңа вагондарды алдық. Локомотивтерді алдық. 2500 шақырым жол салдық. Олар 700 шақырым қана салды. Олардың тарифтерін 3 есе, 3,5 есе бізден көбірек үлкен. Кредит аласыздар ғой сіздер? Кредит аласыздар. Қазір кредиттеріңіз қанша болып тұр? Қызылсықта тұр деп айтты жаңа. Иә, сол 2,9 триллионбыз. Бұл масқара ғой. Иә? Маман ретінде айтыңызшы, бұл сұмдық қой, сұмдық цифрлар ғой. Ну енді не айтайын мен? Шын айтса, ол үлкен сұмдық цифр, бірақ енді біз үлкен компания, ірі компания болғасын, біз кредитсіз жүре алмаймыз. Жалпы қазір жолаушылар тасымалымен Қазақстан темір жолына қарайтын 11 жекеменшік компания айналысады екен. Олар 10-15 жылға келісім шарт жасасқан, яғни вагондарды жаңарту бойынша ешқандай бір келісімде жоқ. Олар алдын ала 10-15 жылға. Сонда сіздер олардың жұмысын бақыламайсыздар ма? Заң бойынша біз олардың вагондарын, билеттерін қалай айтайын, қаншама жолаушылар ішінде барғанын тексере алмаймыз. Бізді олар кіргізбейді. Заң бойынша, ну, олар айтады, заң бойынша частная территория. Жоқ, бізге Минтраста не бермейді, рұқсат бермейді. Прокуратура да рұқсат бермейді. Яғни сіздер Қазақстан темір жолы негізгі оператор ретінде өздеріңіз берген жаңағы 11 жекеменшік компанияны тексере алмайсыздар ма? Тексере алмаймыз. Біз тек қана вагондар сыртынан тексереміз, болды. Енді пойызбен шыққанда болды. А ішіне кірмейміз. Вагондардың жағдайына қатысты не айтасыз? Вагондар ескереу, бірақ оларда ремонт жасауға тұрмысады. Кейбірлер жақсы бол, оларды айта алмаймын, бәрі жаман деп. Ең жоғары жалақы қанша қазір Қазақстан темір жолы компаниясында? Және де мынау сыртта жүрген темір жолдың бойында, путтың бойында кәдімгі жұмыс істеп жүрген жұмыскердің жалақысы қанша? Ну, темір жолдың бойында істеп жүрген 350-ден 400-450, 500-ге дейін бар. Соларға. Ең үлкен топ менеджерлер енді. Ең көп айлық жұмыскерлерін алатын ол машинистер. 1 миллион 800 мың сондай ма. Топ менеджерлердің. Топ менеджер соң мағайында. 1 миллионның шамасында. Yeah, yeah. Қазіргі таңда негізгі проблема темір жолды реттеу, иә? Үлкен мәселе вот путь жөндеу, путьті дұрыстау. Қашан жөнделеді? Мен ойлаймын, если бізге мынау тарифтерді көтеруге мүмкіншілік берсе, 1-2-3 жылдың ішінде. Сонда бүкіл проблема айналып келіп, осы тарифтерді көтеруге тіреліп тұр ма? Тарифті көтермесек, онда мемлекет бізге тікелей ақша бөлуі тиісті. Ресейде РЖД-ға олар былтыр 1,2 триллион рубль берді. Қаржыға емес, прям устав бюджетке берді РЖД-ға. Осы жобаларды, темір жолды жаңарту үшін, жұмыс істеу үшін. Бізде ондай жоқ. Біз алған ақшан қайтарамыз. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет айтамыз.